Білгеніңді барлық уақытта айта берме, бірақ барлық уақытта не айтарыңды біл. Даналыққа үйреніп қою жеткіліксіз, оны пайдалана білу керек. Ақылды жүрекпен сезіп, аз сөйлеп оймен жеткізер. Ақылсыз мұрынмен сезіп, көп сөйлеп тілмен жеткізер. Білімді болсаң, биікке өсерсің. Білімсіз болсаң, төменге түсерсің. Біз даналықты 3 жолмен үйренеміз. Ойлану ең ізгі жол, еліктеу ең жеңіл жол. Және 3-ші тәжірибе жолы ең ауыр жол. Жастық шақ даналықты қабылдайтын уақыт, кәрілік оны пайдаланатын уақыт. Ақымақпен достық құрып жетіспейсің. Дананың берген уын қабылда, ақымақтың қолынан алтын алма. Білімнің бас құралы кітап. Жақсы мұғалім мектепке жан кіргізеді. Өмір еңбексіз ештеңе бермейді. Саналы да ерікті еңбек қана адамды бақытқа кенелтеді. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Ешқашанда үлкен қиыншылықтарсыз үлкен істер болмайды. Пікір күшті болса, істе күшті болмақ. Сіздің істеріңіздің нәтижелерін басқалар бағалайды. Тек қана өз жүрегіңіздің таза да әділ болуына тырысыңыз. Рақаттың ең зоры, басқалардың сіз істей алмайды дегенін істей алуыңыз. Бақыттың мәні парасаттылықта, әркімнің өз алдына игілікті мақсат қоя білуінде. Ол мақсат тек кездейсоқ рақат үшін емес, шынайы игілік үшін бағытталуында. Адамның өз мінез-құлқын, іс-әрекетін ерікті түрде өзгертіп, ізгілікке бағыттап отыруында. Өзіңді өзің тану даналықтың бірінші белгісі. Ақылға тыныштық емес, жаттығулар күш береді. Пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге. Сабырлылық алдында дұшпан сасады, сабырсыздан береке қашады. Өз сырыңды айтып қою ақымақтық. Өзіңе өзің ие бол, өзіңе өзің әмір етуді кішкентайыңнан үйрен. Мойның жар бермейтін, бірақ істеуге керек нәрсені атқаруға өзіңді өзің үйрете біл. Оқуға бар ынта жігеріңді сал, сенің бойыңа сол жарасады. Ойсыз, кітап оқусыз, ақыл-ой еңбегінсіз өткен күн босқа өткен күн. Өзіңе тапсырылғаннан да көбірек істеуге тырыс. Өз алдыңа міндет пен тапсырма қоя біл. Өзімшілдік тірі пенденің орасан зор кемістігі. Өзімшілдік өліммен тең. Өзімшіл адам жападан жалғыз өскен жеміссіз ағаш сияқты қурап қалады. Ал өзімшілдік өзінің жан-жақты жетілуіне ұмтылумен ұштасса, ұлылықтың қайнар көзі болмақ. Ешкім күндемейтін адамның күні қызығарлық емес. Адам ас пісіруді үйренгеннен бері табиғаты тілегеннен 2 есе көп ішіп жеп келеді.